Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. Өзім де шыны керек ойланып жүрдім, осы Telegram сияқты WhatsApp-та да қалай группа ашуға болады деп. Ол үшін начать чат дегенге басамыз. Немесе үш нүкте жоғары жағыма ыңғайлы үш нүктеге басамыз. Новая группа деген бар. Ава қоямыз және группаға ат береміз. Смайлық қоюға болады қалауымыз бойынша. Сосын жасылды басамыз. Мен тек қана бір адамды таңдадым енді. Маған ашуланбас кетсе, себебі негізінде тест ретін бір адам таба алмадым. Так, болды. Бұл жерде ең қызығы, үстіне басамыз осының. Настройка группы дейміз де. Отправка сообщениеге только админы дейміз. Окей басамыз. Егер басқа біреуді сайлағыңыз келсе, админ қылдырып, оны изменить группы админов деген бар. Болды. Болды. Үстіне басамыз астында галочкаға. Енді админен алып тастауға болады. Мені админ болды. Сіз өзіңізді жаза аласыз енді. Аяқта қанша адам, Telegram сияқты, канал сияқты сіздің жазғаныңызды көре алады. Басқа ешкім жаза алмайды. Жаңалық ретінде келеді ғой. Негізінде керемет деп ойлаймын. Өте ма ыңғайлы кәдімгі. Өзім ұнайды. Мен мынаны өзім қалай осындайды создать етеді деп жүретін. Бизнес бастауда болды осындай. Қалай жасап тұр деген өзіме сұрақ қойды. Өзі керемет, иә, шыны керек. Бұл керемет, егер сізде бір компанияңыз болса, бәрі Telegram-да емес, WhatsApp-қа осылай құрғыңыз келсе, WhatsApp-қа бір жаңалықпен тек бәріне бір-бірден жіберіп тұрмайсыз, бір хабарлама жазасыз, болды. Осы жерде кім бәрі осылай хабарлама ретінде алады, бірақ ештеме жаза алмайды. Өте ыңғайлы деп ойлаймын. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.